қысылтаяң кезеңде бар ауыртпашылықты бірге көтеріп, кең құшағын жая білген қазақ халқы еліміздегі талай этностың жүрегінен орын алды. Бұл күн бірлік пен достықты бір арнаға тоғыстыратын мерекеге айналды. Осы орайда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Наталья Дементьева да қазақ еліне алғыс білдіре отырып, отандастарымызға челлендж жолдады. Осы челлендж әрине Қазақстанда тұратын өзге ұлт өкілдеріне байланысты ғана емес, жалпы Қазақстанға үлкен махаббат білдіріп, ризашылығын білдіріп, қазақ халқына деген құрмет көрсетіп, осындай үлкен мейірімділікпен, қайырымдылықпен, ризашылықпен жасалатын челлендж болып табылады. Бәріміз бас қосып, ұлтқа қарамай, дінге қарамай, бір-бірімізден бөлінбей, бір жұдырықтай біздің қазақ елімізге құрмет және махаббат көрсеткіміз келеді. Соңғы жылдары жастар арасында да бұл мереке кең таралып келеді. Осындай жастың бірі Милана Тарасова да Қазақстанда тұрып, қайырымдылығы мен кеңпейілділігі, даналығы мен қонақжайлылығы үшін қазақ халқына алғысын айтады. Мен өзім осы Қазақстанда туып өстім. Қазақ мектебін бітірдім. Жалпы осы бүкіл достарым, әкемнің де достары бүкілі қазақтар. Сондықтан да біз осы қазақ халқымен жақсы араласамыз. Мен осы қазақ халқының көптеген дәстүрлерін білемін. Қазіргі таңда осы өзге ұлт өкілдері қазақ тілін меңгеру саны артып жатыр. Соның қатарында мен де бармын. Тарихқа көз салсақ, 20-шы ғасырдың басында елге Беларусь, Ресей және Украинадан 1 миллионнан аса адам қоныс аударған. Ұжымдастыру кезеңінде 250 мың шаруа жер аударылды. Бүгінде қазақ жеріне 100-ден аса ұлт өкілі ауызбіршілікте тату-тәтті ғұмыр кешіп жатыр. Тарих куәгерлері бұл күні ұрпақ бойына сыйластық нәрін сіңіруге мүдделі, әрі оны жастар санасына сіңірудің маңыздылығына аса мән беріп отыр. Жансұлу Жиенқұл, Павел Соловьев, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.